1934 жылы алғашқы саны жарық көрген Қордай аудандық Қордай Шамшырағы газетіне биыл 86 жыл толды. Ұзақ уақыт тіршілік тынысын насихаттап келе жатқан ата басылымның бүгінде саны көбейіп, сапасы да жақсарып келеді. Қордай Шамшырағы газетінде әр жылдары Қазақстанның құрметті журналистері, еңбек ардагерлері мен ақын жазушылар еңбек етті. Олар өз заманының жоғын жоқтап, барын халыққа жеткізуге тырысты. Сол жарты ғасырдан асқан газеттің сарғайған беттері бүгінде редакцияның мұражайында сақтаулы тұр. Қазір барлық өзгерген. Басылымда 15 адам жұмыс істесе, оның басым көпшілігі жас мамандар. Газет елбасының цифрлы Қазақстан бағдарламасына сай электронды форматта жұмыс істеу тәсіліне көшіп отыр. Біз ауданның тынысын, елдің бізге деген көз қарасын қазір сол интернет парақшалар арқылы біліп отырмыз. Бұл заман талабы, бұл керек, өйткені қазіргі таңда барлығымыз интернет арқылы ақпарат қабылдап отырмыз ғой. Біз заманнан қалмаймыз десек, өз оқырманымыздың қай жерде болмасын жүрегіне жетеміз десек, заман талабына сәйкес осындай биылғы таңда осындай жаңалықтарға жетістіктерге жетіп отырмыз. Қордай Шамшырағы газеті бүгінде аптасына екі рет қазақ және орыс тілдерінде шығады. Биыл басылымның тиражы 8 мың данаға жетті. Онда негізінен ауданның күнделікті тыныс-тіршілігі, өткен мерекелік іс-шаралар мен халықтың талап-тілегіне қатысты мақалалар жарияланады. Елбасының жолдауын тұрғындарға түсіндіруде маңызды қадам. Аудан тұрғындары негізінен біз аудандық газет арқылы ауыл шаруашылығы, білім беру, денсаулық, мәдениет және спорт сынды түрлі әлеуметтік салалардан хабардар болып отырады. Осы саладағы түрлі тақырыптар ашып, ауданда орын алған игі жаңалықтар жеткізуге газет ұжымы тырысып бағуда. Қордай Шамшырақ газетінің соңғы жылдары материалдық техникалық жағдайы да жақсарып келеді. Қазір газет редакцияда беттеліп, өзге типографияларға басылады. Болашақта басылымның қасынан өз баспа орталығын ашуға да атсалысып жатырмыз дейді сала мамандары. Айбол Қараш, Асқар Әділ, жаңалықтар қызметі.